Жертегіс болмай, егін бітік шықпайды. Бұл сырбойлық шаруалардың басты ұстанымы. Жаңа технологияның көмегімен танаптар тақтайда етіп тегістелуі тиіс. Жердің бабына барынша мән бергеннің арқасында өткен жылы өңір диқандары ақ күріштен тау тұрғызып рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. Қазірде қызылордалық шаруалар дәстүрлі сұрыптармен қатар Иран күрішінде егіп жатыр. Тың бастаманы Қармақшы ауданының еңбеккерлері жүзеге асыру үстінде. Бұрынғы комбайншы Нұрлан Іздібаев жетекшілік ететін ұжым биылғы егін науқаны кезінде жаңа технологияларды кеңінен қолданып жатыр. 2200 тонна элита тұқымын 54 гектар жерге септі. Өнімнің сапасын артырып, экспорттық әлеуетін жаңа деңгейге көтеруді мақсат еткен шаруашылық Ираннан әкелген күріштің торам сортын өндіріске енгізуді көздеп отыр. Іскер азамат 150-ге жуық жергілікті тұрғынды жұмыспен қамтыды. Иран мемлекеті өздері 2 миллион тонна күріш өндіреді екен, 900 мың тоннасын сырттан сатып алады екен. Сондықтан ол кісілерден ұсынысып, бізге өздерінің күрішін біз егіп, өздеріне қайттан сатуға сөйтіп мәмілеге келіп отырмыз. Қызылордалық күрішшілерге Қытай мен Ресей басты бәсекелес болып отыр. Сондықтан нарық сұранысынан шеттеп қалмау үшін шаруашылықтар озық технологияларды меңгеріп, терең өңдеуді ерекше қолға алғанын жөн деп санайды сырбойлықтар. Қызылордалық болғаннан кейін өзім мына бізде Қызылордада күріштің жағдайын білеміз. Бәріміз осы күрішті жеп отырмыз. Жер анадан алып. Мен оны құптаймын. Қауын қарбызымыз бар. Қызылордада тұрғаннан кейін біздің айналысатынымыз әрине күріш. Күріш, Құдайға шүкір, былтыр жақсы болды. Бидай жаман болмас, мына жауын шашын нетіп отыр. Қазақстанымыз бойынша анау бидай егетін жерлерге әсіресе бұл өте тиімді. Сыр өңірі халқы жерді еміп, жерден ырысын теріп отырған жұрт болғандықтан комиссияның жұмысына үлкен үмітпен қарайды. Және осы 75 азаматтан құрылған комиссияның жұмысы сәтті болады. Елді елеңдеткен жұрттың көкейіндегі түрлі сауалдарға жауап береді деген ойдамыз. Сыр күрішшілері жаһандық тауар өндірушілермен бәсекеге түсуге дайын. Ахмешітің диқан қауымы, Қызылорданың ақмаржаны, төрткіл дүниенің сауда орталықтары сөрелерінен орын алатын күн жақын деп есептейді. Қамбар Бекенов, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтмамбетов, Қызылорда облысы, 24 кезі.